Баршаңызға қайырлы күн достар, Ханшайым каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жаз мезгілінде әрі ыстықта шөл қандыратын сусындардың бірі түрік лимонатын жасап көрсетемін. Түрік лимонатын жасау үшін қажетті заттар: 1 дана апельсин, 1 дана лимон, 6-7 дана жалбыз, 100 грамм қант және де 2 литр қайнатылған су қажет болады. Алдымен лимон мен апельсинді 4 бұрышты етіп турап аламыз. Туралған апельсин мен лимонды пакетке салып, тоңазытқышқа 2 сағатқа қатырып аламын. Екі сағат өткеннен соң пакеттегі лимон мен апельсинді тоңазытқыштан алып шықтым. Блендердің ыдысына пакеттегі апельсин мен лимонды бөліп салып, үстіне қант қосып, блендерден өткіземіз. Екі литр қайнатылған суды таза ыдысқа суытып құямыз. Одан соң судың үстіне езілген апельсин мен лимонды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Шырын құятын ыдысқа әуелі қатырылған мұздарды саламыз. Оның үстіне жалбыз саламыз. Одан соң лимонадты құямыз. Достар, аптап ыстықта шөл қандырар түрік лимонады дайын болды. Өте дәмді болып шықты. Егер де осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Біздің жаңа видеоларды жіберіп алыңыз үшін міндетті түрде подписация мәзірін басып, каналға жазылып кетіңіздер. Мына тұрған қоңырауша белгісін бассаңыздар, біздің видеоларды ең бірінші болып көресіздер. Бүгінгі осы, келесі кездескенше сау болыңыздар.